Хабарымызды жалғастырамыз. Елімізде машина жасау өнеркәсіп өркендеп келеді. Бұған Астананың іргесінде орналасқан электровоз құрастыру зауыты дәлел бола алады. Үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасының аясында іске қосылған зауыт жылына 100 локомотив жасай алады. Қиында күрделі электровоз құрастыру үрдісін біздің арнаның тілшілері де көріп келді. Өнеркәсіп ошағы 2012 жылы ашылған, содан бері 25 жүк және жолаушылар вагондарының бір электровоз құрастырылыпты. Үш электровоз жақын арада жасалып бітеді. Жалпы бір локомотивті жинау мерзімі 8 айға дейін созылады екен. Батыс Еуропаның талаптарына сәйкес жұмыс істейтін бұл зауыттың бүкіл Орта Азия мен бос кеңестік кеңістікте баламасы жоқ. Завод выпускает электровозы по французской технологии. Біздің зауыт электровоздарды француздық Alstom технологиясы бойынша жасақтап шығарады. Ол әлемдегі ең қуатты да сенімді болып табылады. Өткен жылдың үлкен жетістігі локомотив акционерлік қоғаммен сомасы 1 миллиард 300 миллион евро болатын келісім шартқа отырдық. Ендігі жерде біз тек локомотивтердің өзін құрастырып қана қоймай, қолданыстағы техникаға техникалық қызмет көрсетеміз. Зауытта 400-ге тарта адам жұмыс істейді. Олардың 40-қа жуығы француздық инженерлер. Мамандардың негізгі бөлігі Францияда білімін жетілдіріп, арнайы даярланған. Басқа қызметкерлерде үнемі біліктілігін арттырып отырады. Өзге облыстан келген жұмысшыларды тұрғын үймен қамтуда жолға қойылған. Бұл зауытқа мен ашылғаннан бері істеп жатырмын, 2012 жылдан бастап. Бұл жер өте жақсы. Жұмыс қиын деп, жеңіл деп айтуға болмайды. Өзімізге ұнайды. Қазір ең ақырғы кезеңіне келдік, дәнекерлі нау артқы бөлігін қосып атырмыз. Менің міндетім бұның жанғы бөлшегімен артқы бөлшегін екеуін қосып дәнекерлі. Бұл аталмыш зауытта жасалған электровоздардың 26-шысы, бірақ бір ерекшелігі локомотивтің қорабы түгелдей қазақстандық мамандардың қолымен дәнекерленген. Жоспар бойынша ағымдағы жылдың наурыз айында шойын жолға түседі деп күтілуде. Қазақстанда құрастырылатын электровоздарға қызығушылар да көп. Мысалы, алдымыздағы жылы KZ-8A маркалы 50 электровоз Әзірбайжан еліне экспортталмақ. Жанар Айлашева, Аманжол Байғазин, Астана.